Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді жамағат, ардақты ағайындар, пешін намазынан алдын Бақара сүресінің аяттарын жалғастырамыз. Бүгін 274-ші аят. Әлләдина юнфикуна амвалахум биллейли ваннахари сирра ва алания. فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Қасиетті Құран-ы Кәрімде Алла Тағала былай деп айтады: сондай-ақ мал мүліктерін, малдарын күндіз түні жасырын және жария Алла жолында жұмсағандарға Раббыларының сауабы бар. Сондай-ақ оларға қорқу жоқ, әлі олар қайғырмайды деген. Қадірме жамағат, осы аяттың тәфсірінде, түсіндірмесінде Ибн Кафир былай деп айтады: «Хаза мадхун минху тааля лил мунфиқина фи сабили». Бұл жерде Алла Тағала өзінің жолында, Алла жолында нәпақа жұмсағандарға мақтау айтып жатыр дейді. «Ва ибтиға мардатихи фи жамиа ауқатин мин лейлин ау нахарин ва лахвалин мин сиррин ва джахр». Алланың разылығын қалап, қандай бір уақыт болмасын, ол күндіз болады ма, түн болады ма, ашық болады ма, жасырын болады ма, баршасын Алла разылығы үшін жұмсайтындарға Алла ерекше мақтау айтып жатыр дейді. Қадірмен жағайын, жамағат, Сәд ибн Әбу Уаққастан жеткен бір деректерде Сәд ибн Әбу Уаққас ауырып қалады. Ауруға шалдығады, сонда Алла елшісі, Алланың салауаты мен сәлемі болсын, сол Сәд ибн Уаққасты зиярат етіп барады. Сонда Сәд ибн Уаққасқа Алла елшісі былай деп айтады: «Ва иннака лан тунфиқу нафақатан табтаги биха ваджха Аллах, иллаздадат биха даражатан ва рифа, хатта ма таджалу фи имраатик». Егер де сен Алланың разылығын қалап, Алла үшін қандай да бір мал жұмсасаң, ақша шығарсаң, ол нәрсемен Алла Тағала сенің дәрежеңді, мәртебеңді көтереді. Тіпті әйеліңнің, бала шағаңның аузына салған азық үшін де сен сауап аласың деген екен. Қадірмен жамағат, осы жаңағы күндіз түні жасырын, ашық Алла жолында жұмсайтындар дегенге осы нәрсенің бәрі кіріп кетеді екен жамағат. Тек бұл жерде шынайы Алланың разылығы болу керек. Абдуллах ибн Язид ал-Ансаридан келеді, Абу Масудтан пайғамбарымыздың былай деген жеткізеді: «Иннал муслима иза анфақа аля ахлихи нафақатан яхтасибуха канат лаху садақа». Егер мұсылман өзінің жанұясы үшін бір нәрсе шығаратын болса, оның жеп ішуі болуы мүмкін, оның киімі болуы мүмкін, қандай да бір қажеттілігі болуы мүмкін, отбасымыз үшін бір нәрсе Алла шығаратын болсақ, бірақ оны Алланың разылығы ниет қылуымыз керек. Алла разылығы үшін ниет қылатын болсақ, сол біз үшін садақа болады екен. Қадірмен жамағат, ер адам балашаға жауаптымыз. Біз күнделікті балашағамыздың қажеттілігін өтеп жатырмыз. Міне осыны бір Алланың разылығы деген нәрсені ниет қылатын болсақ, біздің шығарған шығынымыздың бәрі Алла жолында садақа болып есептелінеді екен. Қадірмен жамағат, осы аяттың түсіндірмесінде тіпті кейбір деректерде келеді, Ибн Касирден де келеді, Имам Бағауиден де келеді, осы аят кімдер үшін түсті деген сұраққа әртүрлі жауаптар бар. Бір жауап: Алла жолында ат ұстағандар деп келеді екен осы аяттың тәфсірінде. Сонда бір уақытта ат деген нәрсе, жылқы деген нәрсе Алла үшін, Алланың жолында көп қажеттіліктерді өтеді. Сонда осы аяттың түсіндірмесінде келеді, Ибн Аббастан: «Хумул ладина яълифуна аль-хайла фи сабилиллях» дейді. Алла жолында аттарға жем бергендер деп те келеді екен. Қараңызшы, қазір бұл атқа қатысты бір хадиске тоқталамыз. Алла жолында аттарға жем бергеннің өзі де осы аяттың астына кіріп кетеді екен жамағат. Қадірменді ағайын, бұл аяттың тәфсирі
Бұл аяттың түсу себебі Хазреті Алиге дегенде Ибн Касирден жауап бар. Хазреті Алиге түскен бұл аят дейді. Жаңа біз айттық қой, күндіз түні жасырын ашық садақа етеді дегенге Имам Ибн Касир келтіреді. Алидің Алла оның разы болсын 4 дирхамы бар еді дейді. 4 дирхамы бар еді. Сол 1 дирхамды түнде жұмсады Алла жолында, 1 дирхамды күндіз жұмсады, 1 дирхамды жасырын жұмсап жіберді, 1 дирхамды ашық жұмсады деп Алиге қатысты түсі деген екен. Қадірмен жамағат, Имам Бағауиде, Имам Бағауидің тәфсірінде бұл аяттың түсу себебі Абдурахман ибн Ауф пен Хазреті Алиге түсі дегенде бір дерек бар екен. Деректерде келу бойынша Абдурахман ибн Ауф пайғамбарымыздың мешітінің жанында отыратын асхабу суффа деген адамдар отыратын болған. Ең қарапайым Алла үшін қандай қызметке болса да дайынбыз деп отыратын өте жағдайы төмен сахабалар пайғамбарымыздың мешітінің алдында отыратын болған. Абдурахман ибн Ауф бірнеше қомақты қаражатты күндіз сол кісіге апарып берді дейді. Хазреті Али болса түнде сол мешіттің алдында отырған Алла үшін қандай да бір іске дайын біз деп отырған сахабаларға бірнеше құрма апарып берді дейді. Сонда осы аяттың түсуі сол екеуі жайында дегенде бір деректер бар екен. Қадірмен ағайын, Имам Бағауи бізге Абу Хурайрадан өте бір біз сізбен біз үшін бір керекті бір хадис жеткізеді. Мен ихтабаса фарасан фи сабилиллахи иманан биллахи ва тасдиқан ва биуадихи. Кімде кім дейді? Алла үшін сауабын Алладан үміт етіп, Алланың берген уәделеріне сеніп, растап, кімде кім бір атты ұстайтын болса дейді. Атты Алла үшін ұстайтын болса дейді. Сол атты бір Алланың жолында пайдаланамын деп сол атты сатып аласыз ба? Немесе сол атты бір қоясыз ба? Кім деген Алланың разы үшін ниет қылатын болса дейді. Фа инна шибауху ва риюху ва роусуху ва баулуху фи мизанихи яумал қияма дейді. Сол атты сіз тойдырам деп не берсеңіз, шөлдесе су берсеңіз, тіпті сол аттың тезегі дейді. Немесе аттан шыққан кіші дәреті дейді. Соның бәрі сол адам үшін қиямет күні сауап жағында басып тұрады дейді. Қадірмен жамағат, бұл жерде өте ниет маңызды. Кейде біз ойланып қалуымыз мүмкін. Бұл аяттар бізге айтылмаған шығар. Алла жолындағы күндіз, күн демей, түн демей, жасырында ашықта садақа етуге менің мүмкіндігім жоқ деуіміз мүмкін. Бірақ қадірмен ағайын, біз бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Отбасымызға, бала шағамызға да адалдан рызық табайын, адалдан жегізейін, адалдан ішкізейін деп ниет қылғанның өзі Алла жолында, егер біз Алланың разылығын ниет қылатын болсақ, осы аятқа иншалла біз кіріп кетеміз. Сондықтан Алла ондай адамдарға нені уәде берді? Алла жолында күн демей, түн демей, ашық, жасырын садақа жасағандарға Алла айтты: "Уәлә хауфун алейхим уәлә хум яхзанун". Оларға қиямет күні ешқандай қорқыныш та жоқ. Олар ешқашан уайымдап қорқып тұрмайды деген екен. Алла баршамызға осы аятта Алланың уәдесі күндіз түні Алла жолында жұмсап, қиямет күні еш уайымсыз, еш қорқусыз тұруды Алла баршамызға нәсіп етсін. Қадірмен жамағат, кеше осы жақын күнде елімізге танымал ғалым Бауыржан Әлиұлының қазасы баршамызға, қабырғамызға қатты батқаны жасырын емес. Кеше біз Алланың қалауымен Бәкеңнің жаназасында болдық. Шын жасыратын жоқ. Үлкен ғұламалар айтады екен ғой, өзіңнің кім екеніңді білгің келсе жаназаңа қара деп. Шында да адамның саны жоқ. Шында да Бәкең, Алла разы болсын, көпшіліктің жүрегінен бір орын алған бір ерекше өзіміздің бауырымыз, азамат екен. Біз соған куә болдық. Бауыржан бауырымыз осы дін жолында, Алла жолында қаншама қызмет жасады. Сол бауырымыздың кеше біз куәсі болдық. Әлі үйде жоқ екен. Сол Алла үшін жүре берген ғой сонда.
Сол жалдамалы пәтерде тұрады. Алла разы болсын. Осындай бауыржан сияқты бауырымыздың, осындай қызметкердің еңбегін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас муфти Наурыз ағаш тағанұлы хазіретіміз осыны бағалады. Және сол кісіге отбасына артында 4 баласы қалды. Және бір бала жолда. Келінің аяғы ауыр екен. Сол 5 баласына деп иншалла хазіретіміз сол бауыржанның отбасына бір пәтерді алып беруге уәде берді. Иншалла, бұл да бір жақсылық. Міне рызық несібе Алладан. Осында дін жолында қызмет еткен бауырларымыздың еңбегі еселеніп жатыр. Оны ойлаған, оның көңілін алған хазіретімізге Алла разы болсын. Қазір бұл бағытта жұмыс жасалып жатыр. Иншалла, жақын күнде бауыржан бауырымыздың отбасы Алланың қалауымен үйлі болады иншалла. Алла разы болсын. Дұға етіп қойыңыздар. Бауырымыздың жатқан жері жайлы болсын. Жәні жәннатта болсын. Иншалла Алла баршамызға жар болсын. Субханак аллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк. Ва ахиру дауана ан алхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху